Шымкентте болмаған концертті өтті деп хаттама толтырып 610 миллион теңге жымқырған 6 адам сотталды. 6 күдіктінің үшеуі кінәсіз деп танылып, сот залынан босатылды. Шымкентте 610 миллион теңге жымқырған мәдениет саласының мамандарына сот үкімі шықты. Шымкент қалалық мәдениет басқармасы және мәдениет үй концерттік ұйымының бас есепшілері кәсіпкерлермен келісіп, мемлекет қаражатын жымқырған. Сотталушылардың бірі жеке кәсіпкер, оның және туыстарының атына жеке субъектілер ашылған, бұқаралық мәдени шаралар өткізеді деген желеумен бұл субъектілерге мемлекет қаржысы жіберіліп отырған. Сот залынан босатылған 3 сотталушыға келсек, олар мәдениет басқармасының басшысы, басшысының міндетін атқарушы және есепші. Есепші 7 жылға шартты түрде сотталды, дейді судья Әбсаттар Шахиддинов. Ал мәдениет басқармасының бас есепшісі және кәсіпкер 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Мәдениет үйі концерттік ұйымының бас есепшісі 8 жылға сотталды.